Кишке 9-й арты эфирде Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше хәзер болашақ темалар хақында. Заман технологиялары һәм цифрлы икътисад хақында. Наша задача создать вот такую площадку. Иннополис Таузган, Россия, Кулям Шарада, Нияз Рахман был пайтка. 18 километр етме, тоннала балық һәм кысла, табиғатқа китерілген миллионлаған зыян. Чистайда законсыз балық тұтушыларыны қолға алдылар. Эксклюзив кадрлар Ләйсән Сабирова репортажында. Бір сынығы пи, я ұшап бітіріге, я екеншіл қолланылышқа тапшырыға. Яғни бетшіклерпінші тоже қолланып болмай. Ризық қолдықларын келешекте қоя қойу тұрында біргішілер фикірін Реземе жетіп ұтыңлады. Юрек жилысы білен дауалайлар. Мінді зұр бұлек болар деп ойламаған едім. Рахмет. Социал қызметкерлер күнінен Хойгел Бәдірденова репортажы. Иртегесі күн технологияларына хәзір негіз салына. Бүгін Россияның ең яңа шәһәрінде Иннополиста цифрлы иқтисадтың келешегі турында сөйлештілер. 4000 қатнашушы илнің 44 түбегінен келген. Яңа технологияларына нишек ясарға һәм нишек қолланырға бүгін Иннополиста нилер белән шоқ қаттырдылар. Бұл хақта Нияз Рахман. Добрый день, добро пожаловать. Конференцияда қатнашушыларына шебер қыздар елмайып қарсы ала, олардан бірнеше метр ерақлықта шеберлігін бәлі болмай тұрған робот Олеся Зеленоградова. Сөйлесуші робот бүгін шарада қатнашушы Татарстан президентін да сәлемледі. Әлігі роботны ясаушылар оның мүмкіндіктерін күннен күн арттыра, ол кішілерге психологик ярдәм итә алашақты фаразлыйлар. Робот может помогать психологу. Робот психолог кебе кеңешләр бирә ала, ул сөйләшеп төрле хәлләрне анализлый, ә бары тик кеше генә түгел бәяли ала, ләкин робот бу очракта булышчы ролендә. Әлбәттә, бүгенге форум ул роботлар гына түгел, ә аның мөмкинлекләрен арттыручы төрле юнәлешләрендә үз эшенә алар. Рөстәм Миниханов тәкъдим ителгән технологиялар белән якыннан таныша, Санкт-Петербург компаниясе вәкилләре компьютер өчен IT юнәлешендә җиһазлар ясый. Все, что мы производим и представляем на свет публики, оно отечественного производства. Безнең барлык программаларыбыз үзебездә җитештерелгән һәм ул шикел продукциясе белән конкурент була ала. Хәтта өстенлекләре дә юк түгел. Күзәтү технологияләре смартфон, гаджет һәм 5G бу биредә иң популяр сүзләр. Монда кул белән түгел, акыл белән эш итәргә өйрәтәләр. Цифр кысаларында заман технологияләре беренче планга чыга. Мисал өчен әлеге флипчар, моның өчен бары тик кесә телефоны һәм инде махсус карандаш кирәк. Шунысын әйтергә кирәк, шул ук вакытта монда язарга да мөмкин. Мәсәлән, максатларны билгеләргә, биредә рәсемдәрен үзгәрешләр кертергә мөмкин. Мәсәлән, әлеге машина детальләрен бер сүздән әйткәндә, биредә бер нинди губка да һәм башка төрле әйберләр кирәк түгел, шулай ук тиз генә кул белән сөртергә һәм яңадан үзгәрешләр дә ясарга мөмкин. Барса да заманча һәм тиз. Сүз цифрлык операция хакында цифрлы икътисад илнең киләчәге диләр инде 2025 елга эчке тулаем продукт күләмен 9 триллион сумга кадәр үстерергә мөмкинлек бирәчәк. Наша задача создать вот такую площадку, которая сегодня есть, чтобы она была комфортна, удобна для всех. Мы постараемся в следующем году сделать еще лучше. Мы просто станем больше работать с информацией. Без мәгълүмәт белән күбрәк эшли башлаячакбыз. Бу даими рәвештә өйрәнү, алга бару, төрле процессларга катнашу мөмкинлеге. Кеше үз вакыты белән яхшырак идарә итәчәк. Бу исә мәгълүмәт белән эшләү мәхитен булдыра. Утырышны алып барган Тина Кандылаки мондый киләчәкнең Татарстаннан башлануы очраклы түгел ди. Рустам Нургалич Миниханов, как всегда, дает очень большой драйв. Вчера Татарстан президентының қатнашуы аның әхәмиәтен тағын да арттыра. Мұнан тыш, Татарстан бүкіл проектларының башланғышы болып тұра. Мұнан 7 ел элек электрон хөкүмәтне кертү турында сөйләшкән идек. Ә ул вакытта цифрлы икътисад турында берәү дә белмәде. Әлеге конференция гомумән яңа проектларға нигез сала. Цифр 2018 тама мұнда қатнашушылар дистәләгән яңа килешүләр төзи, үзләренә хезмәттәшләр таба. Иннополистан Нияз Рахман, Андрей Зинта, Әлцев, Яңа ғасыр каналы. Әмін аларға, мәселен, цифры технологиялары керек болмаған етме қормақ білән іш етелер. 18 километр ұзынлықтағы етме тонналыған балық һәм қысла табиғатке миллионлық зиян. Чистай районында законсыз балық тұтушыларының ізіне түшелер. Хәзір республикада уылдық операциясы бара. Бұл шырақаның тарихында ең зұры болырға мүмкін. Эксклюзив кадрлар Ләйсән Сабирова материалында.
Браконьерларны койна рызден туту кадрлары боп видео бізге шахси шығанақтан лекте. Шестай районында Куйбышев сусаклағышында законсыз кәсіп етучілер кулға алынған. Операция 5-6 июнде уза. Улдық операциясы тарихында ол иң нәтижелесі болырға мүмкін. Бізге белгілі болғанша, сөз 7-8 кішіден тұрған түркім турында бара, кәсіп сәнәғат көлемлерінде алып барыла. Оларның бірінші кеймесі 18 километр етмесі, хатта яр бойында амбарлары бола. Онда тұтылған балықны, кысаларыны сақлау үшін суыткішілер тұра. Операция уақытында 600 килограмм балық алына. Балықшылар ұскырын ішлерін шиста бұлымнар дәулет тұйылығы жерлерінде алып бара, аның майданы шақты зур 14 мін квадрат метрға жете. Ләкін мұнда сәнәғат көлемлерінде түгіл, хатта қормаққа да балық тұтарға ярамай. Законсыз кәсіпшілер схемасы білен таныш кіші мұндағы үш тұрында мінен елер сейледі. Выходили рыбаки, поработать на предпринимателя. Миңалар балықшы болып үшлерге тәқдим еткен еді, онда кіші ұннан да артмейді бұғай. Шоқты үшлерге тұрып білешек деп кесеттілер. Етмелер көп еді, миңа кеш шуны салып, ертен олырға керек болашақ дейділер. Елға бойында суытқышлар қойылған бір неше бина бар еді. Онда балықларыны сақлайбыз дейділер. Шунда оқ ұслау жылынмалар тұрайды. Бұл кішіні тұйлықта балық тұту шекілендіре, шыннан да сұраулар көп. Рос рыболовство көбек күзетшілік органары, тұйлық хакиметі қоя құраған. Оларының бұрын астында сынағат күләмінде алып барылған кәсіп тұрында нешік білмегенлер. Рос рыболовствоның өзлерін әйтілерінше, сынғы арада ғына бұл тұйлықта 15 рейт ұздырғанлар, 10 административ һәм 2 жинаят іші қозғатылған. Чистайдан продукция Түбән Кама районы Самара һәм Ульяновск өлкәләренә сатылған қағазда исә балық Дагыстаннан қайтарылған деп күрсәтелә. Җинаят кодексын ашып карасақ, бұл үшірак законсыз балық тұту мәддәсенә туры килә. 500 мәңгә қадар штраф, яке ким дегәндә 2 йылға қадар ирегеннән мәхрүм итеп оралған. Бу эшне иштыруда шикләнгән 2 кеше кулга алынган, аннары аларны иләренә җибәрәләр. Читкә чыкмау шарты белән. Хәзер дәлилләр туплана. Лейсан Сабирова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Татарстанның монополияға қарсы күреш идарасы республикада сүт өшкерту комбинатлары ішінде жетішсіздіктер тапқан. Олар ғыздырған текшіру, Ешіл Үзен комбинаты, Олабуға сүті һәм Азбука сыры компанияларының сүт сатып алу бәйелерін мақсус рәвіште түшіруін көрсеткен. Мұннан тыш бәйе түшіруді Эдельвейс һәм Орша компаниялары да шикленілі. Әлеге бұл ике өшкертуші бойынша ішіне қарау үстеме мәғлүмет туплағанша қадар кешіктірілген. Татарстанлылар сатып алған азық түлікнің 20% шүплікке шығарып ташлана, екмек сынығынан башлап, ешілше, жилек жимыш қолдықларына қадары, олар янана көсі тышқан ереше. Екіншіден, шүпні айырып, жиған ұшырақта азық түлік қолдықларын да ішкерту башларға керек. Бүгін Дәулет Советінде депутатлар, зур кибет жетекшілері, жемағат ішіліктілері шул халықта сөйлешті. Олар фикірін ісе Феруза Мәжитова тыңлады. Башқаланың хәр ішік алдында дейерлік әне шунды көрініш. Холық ипі қолдықларын қоя қойырға білмейше құштарға деп шүплік яңына шығара. Қалған ризықларымны, ипілерімні, әзірек бұтқаларым болса, мен мұнда көгершінерге шығарып салам. Ну, ризық бетінді ол. Әр әміткенші, ұлшы бір әр хайванға беріп, сауап болар. Көгершінлер де оша бітіре алмай. Бүгінгі күнде татарстандар сатып алған азық түліктің 5-тен 1-і шүплікке ташлана. Дәулет Советінің экология комитеті отырышында ризық қолдықларын нишлетерге деген сұрауға жауап іздеділер. Яңа өзгерістер бойынша біз енді қазір шүплерді олар мына кластарға бөлінеді. Һәм шушыдан соң мына шушы мәселені бізге нишіп етіп, я енді оның ясарға керек, енді бір продукция, оның бетшік әртмесі тоже қолданып болмай. Утырышта ризық қолдықларын қоя қойының түрлі ұсылларын қорадылар. Әйте кетәлізі шыңды закон бар, әгер кейбітлер күндігі пені саты бітіре алмаса, хайуанлар приютына тапшыра. Бәлкі бізге де шулай ішлергедір. Ә санитар тәләпләр бойынша қолдықларынан хайуанларға ошарға яраклы мы, юқ мы икәнен экспертизі хәлетерге тиеш. Бізге азық тілік қолдықларын қоядыр ілккенші законда оларының ішкертілерге тиешілігін язып қойырға керек. Юртлар янына ризыққа деп мақсус контейнерлар қоярға да бола. Жиып қоядыр қойып тұрыр үшін орын юқ, полигон керек. Татарстанда епи қолдықларын суалшанларына үстіру үшінде қолану үрнегі бар. Татарстанда анды ішмәкерлер бар, тегаларға ветеринария қызметті рұқсат бермей. Қағайдалар бойынша биологик қолдықлар да көмілерге тиеш түгіл, ей яндырылырға, ейсе биотермик шықырларға ташланырға тиеш. Бір сағатқа созылған сөйлешінің нәтижесі бір. Ризық қолдықларын шүплікке ташламасқа, кептіріп ауылдағы туғанларға жіберіге деген фикірлерді яңғырай. Әлігі сөйлешінің дәуімі болашақ деп келештілер. Феруза Мәжитова, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы.
Су түбіне де шумдылар, йорларыны да біргіне иленмәділәрі. Бүгін бүтін дүниеда сулықтарыны шестарту күні 150 волонтер Қозан шетіндегі тирен күлге йол тұтты. Бірнеше күнлік йоллардан соңында нәрсе қалар әлбәтті әлігі білгісіз. Әміне бүгін тирен күл тиресі күзге көрініп шестарды. Аквалангистлар түбіне түшіп, нәрселерге тобылуын йордан хабаршыларымызды көрді. Александр Астахов бүгін күл түбінен хазина ізләмей, олда бітірлей башқа бұрыш терен күл түбін шөпшардан орындырға дейір. Шумып ярты сағат түтмәді, қопшығын тутырып, яр бойына шықты. Как предполагалось? Бутылки? Стекло, железо, пластик. Күл түбі ел сайын шестартылғанға бұйыл шөпшар озырақ дей аквалангистлар. Мы будем в набережных Челнах. Икінші атнада біз Челлы хәм шестай сулықларын текшірешекбіз. Олда әшілер әлі бік көп. Волонтерлар қопшық тұтып, яр бойларына торалды. Муткин Альбина мұндай шараларда 3-ші ел қатнаша. Балаларға, келешек буынларға урнек болсын үшін, келесі кішілерге, мұнда ял итерге келесі кішілерге шиста болсын үшін қатнашабыз. Чүнки табиғатны сақларға керек, табиғат ол біздің байлық. Бір сағат ішінде ғана дейінді волонтерлар бір ем шөпшар жерге ілгірді. Оларының көпшілік кілеші оғашылар арасынан кіші көп ял еткен орындардан табылды. Экологлар су урнегі да алды. Біз бүкен суны қазір кислородын тікшірешек біз. Суда кислородын көлемі алдынан көбірек бұлырады еш. Көргенгіше кислород қазір көбірек, ехем әлі пределах норм. Волонтерлар бүгін қыр кухнесінде пішкен рисықтан да ауыз етті. Шылпан Қасымова, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Қолталу өтірмішіні жеңілейтіп кіне қолмайлар, юрек жилысы да берелер. Бүгін Татарстанның социал тормағында шләушілеріні құрметіледілер. Хәзір республикада ондайлар 9000-нен артық. Олар күн сайын елғыз ветеранларға, мүмкінліклері шекілі болаларға қам ауыр шортларда қолған 800 мін кішіге қызмет көрсеті. Тонтанадан Айгүл Бәдірединова. Әнесе Шарипов 69 ешінде дейді көңілсізләніп ұтырмай, оның яратқан шығылы бар ұлақтаныш ұрайындағы игілік үзәгінде балышықтан құлы шәлмәлері ясай. Құлларының нерваларын ұспақуайеттерге, әбейлер бәлі оралашырға, бұсаған әйбірлеріні кішілерге, бүлігеттерге, өзіңе хобби керек. Әлігі хоббиға аның Назлыгүл Талипова үйреті әм социал қызметкер райондағы 6 үлкен ештегі кішіні үйлеріне барып тәрбиелей. Ауылда үш көбінді ол, сулар кіртеміз, иденлер жуабыз, мұшаларға салабыз. Памеран деген материалардан біз шешеклер ясыйбыз. Алсу Якупова бауылыда мүмкінліклері шикілі кішілеріні шушындай матыр қызмет ярдәмді дәуалай. Оның тіп мақсаты ауырлар көңілінде үміт ояту. Бірінші күннен дәвалауының курсының нәтижесі болғанын оңлату ішлері олып барабыз. Алар бектілеп ерейлер қызметлерісіне. Әбейікті ұрайнының социал қызметкерлері есе мүмкінліклері шекілі бағалар үшін мақсус компьютер программысы ойлап тапқан. Олар оны тұрмышқа шыру үшін федерал өзәктен грант тата. Мұнеш үшінді қолға келген мақсус шаршық ярдәмінде бармақлары сілкіне алмаған балалар да компьютер ойындарында қатнаша ала. Мәселен, мен велосипедист ойынын сайлайм, ойынны башлайм. Әменде көргенігі іші, белі ярышларда, ғапғади бағалар көбік қатнашам. Сешен бүкіні бізге келейкен, ол енді кештерді әтиенісіне әйті, біз еттегі үмітке барабыз ма, деп, етебілен тұрышқа, біз қазір үмітке барабыз ма. Мен ол біздің үшін бір қуанышылы. Шулайда қызмет қотлауылы үшін өкірі Татарстанда бүгін социал тормақта шләушілерінің қызмет қақы республика бойынша орташа көрсеткіш кәтін. Ел сайын президенті біз Рустам Нұрғалиевич Миниханов социал әлкесіне бізнің хүкімет учреждениеларысына 120 миллионнан артық ақша бере. Ол ақшаға біз капитал ремонтны ясы, біз материал яқтан да учрежденияларыны көтәрі, біз хәм түрлі яңа технологияларыны үшке ашырабыз. Если за дело беретесь вы, то все будет замечательно, все будет хорошо. Социал тормақта қызмет көрсетушілерінің бүгін сахна түріне шақырып құрметледілер. Ең юғары бөлекке Түбән Каманың изгілік үзәгі қызметкәрі Зелена Осипова лайық. Хәр қалда бұндай бөлекке сүйінеміз, но мұндай зұр бөлек болар деп ойламаған едім. Рахмет. Айгүл Бәдірединова, Мараз Айдулин, Яңа ғасыр каналы. Оларға да ердем керек. Оршада ешевше Ғайфеддиновларының бүтін ұшанышы мәрхәметлі кішілерді 26 яшлы қызларында церебрал паралич. Мәскөвде 2 топқырда оланғанлар әмі нәтижесі юқ дейерлік. Тірліклендіруге үмітлері бар, оларыны Израильға текшіру ұзарға шақырғанлар. Изгі Рамазан ойында ғойлеге нешек ердем етіп бұла оршадан Руслан Хұсынудинов. Тензила Ғайфеддинованың қызы балалар церебрал параличынан интеге эпилепсия да бар. Хәлі ойламағанда нашарланырға мүмкін. Баланың сұмтырғылары кішілі, күнде-күнде дейерлік скорый шақыртамыз.
иногда виноларга крипта болмай, шунды ауырлықлар кешерекс. Гайле башлығы қызына 2 яшағында о гуриясы бола қазір Гүлияны әнисі білен апасы тәрбиелі. Біраз ғына болса да тірнекләндіру ұзарға қәлін яқшыртырға ұшаныш барды яқымлары. Израильдегі клиникада текшіру ұзарға жиыналар. Аллах тәғаладан сарап, жылы да көңілері толып, мен мұнды боласым келмейді. Баланың ауыртуына шылай алмайша, біз документларны шетелге жіберіп қараған ек, алар бізге Аллаға шүкір шот жіберділер. Бұларлық болмаса, алар қорапта тұрмайлар, жібермейлер деді. Анда бару үшін 250 мың сум ақша керек. Ғайла ұсуманы көтере алмай, Арша Сарқауханасында Ғайфеддиновлар ғайласына мүмкін болған бүтін ярдамны көрсетелер. Тек шетелде дәвалаңға 26 яшлы қызының хәлі яқшырыр ма, айта алмайлар. Медицина яғынан қорылған тәрбиеде ой сайын дару алып тұралар алар. Керекли, тиешли бүтін даруларын алалар. Ярдәм итәргә теләүчеләр өчен исәп хисап счеты номерлары экранда Гайфетдиновларына өмет яшәтә, өметләре мәрхәмәтле кешеләрдә. Аршадан Руслан Хсындинов, Әмир Зәлишев, Яңа ғасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз алдагы минутларда. Шли юртлар Казанга юл тутты. У нас есть график предварительный заезда болельщиков. Оларны каршыларга ничек әзерләнәләр? Альбина Сылгареева репортажында. Татлы Рамазан. Күзләрдән яшьләр чыгып, күңелләре без әллә нишләде, шул хәтле рәхәт булды. Волонтерлар бүген туристларны нинди тәм-томнар белән сыйлады. Шулпан Касымова сюжетында. Татарстан белән Казахстан арасындағы хезмәттәшлек нығайыша дәүләт кеңәшесе Минтимер Шаймиев бүген Казахстанның Казандағы генераль консулы белән очрашуда шулай дип белдерде. Еркин Тукумов Казахстанның яңа билгеләнгән вәкиле Минтимер Шаймиевка мөрәҗәгать итеп, беренче президентны ул легенда дип атады. Казахстанның Казандағы консуллыгы 2012 елдан бирле очрашуда татарча һәм казахча да шактый аралаштылар. Илдә туган телләрне укыту буенча фикер алышу дәвам итә. Бүген Россия Дәүләт Думасында ише төркемнең киңәйтелгән утырышы да узды. Һәм анда әйтелгән фикерләрнең берсе туган телне укыту мәҗбүри булачак. Әмма сайлау мөмкинлеге булырга тиеш. Ата-аналар аны 1-нче һәм 5-нче сыйныфка укырга барганда билгеләячәк. Исегезгә төшерәбез. Күп бәхәсләр кузгаткан закон проекты Думада 19 июньдә каралыр дип көтелә. Утырышта тагын нинди фикерләр яңгыраганын депутатлардан сорадык. Без аңларга тиеш. Иң беренчесе туган телләрне өйрәнү, дәүләтләрне өйрәнү укыту программасының мәҗбүри өлешендә кала. Мәсәлән, икенчесе, ата-аналар, балалар шушы дәресләрдә нинди телне өйрәнәсләр килә, шул телне сайлап алырга тиеш дигән юлламаны без ныгытып куярга тиеш. Киләчәктә дәүләт туган телләренә дәрен өйрәнүгә зуррак игътибар бирергә кирәк, федераль югарылыкта. Моның өчен айрым бер фонд төзергә, шушы фонд аркылы төрле укыту әсәпләрен белән тәэмин итү. Закон является закон ул ниндидер кысаларга кертмәячәк, тәртип салуны күз уңында тота. Аннан соң әле канун эшләнсен өчен закон актлары кабул итәргә кирәк булган. Туган телләргә өйрәтү процессын көйләү өчен шуңа хөкүмәттән моны икенче укылышка кадәр эшләүне сорыйбыз. Оқу язуғына түгілі мұнда ойнап, хүнер өзләштірелер Қазанда бүгін үр яңа балалар бақшасы ашылды. Онда президент Рүстем Минниханов қатнашты. Спорт аяратушылар мұнда 3 ештен үк футбол сырлеріне де үйрін алы. Бәхітлі балашатының қойдан башлануын Илдар Сафиулин көріп қайтты. Мне улым шушында барабыз инде Алла берсе. Футбол уйнайсың мында садикта, айма? Бассейнда уйнайсың, ай, во деген ол. 3 яшлык Нурсултан ир яңа балалар бакчасына керер алдыннан әтиен исеннән үгет нәсихат ала. Сабый минан тышкы яктан гына күрүгә баш бармагын күрсәтеп, югары бәяләде. Бүген монда балалар гына түгел, әтиенләр өчен дә зур бәйрәм. Безнең улыбыз беренче тапкыр шушындай балалар бакчасына бара, бу инде әйтергә кирәк, яңа заманча балалар бакчасы, һәм инде без бик шатбыз. Шушы балалар бакчасына баруыбызга. Без бик шат бүгенге вакыйгага. Алла берсе исән сау йөрергә язсын, исән сау шушы йортларда яшәргә язсын. Яңа бинаның ачылыш тантанасында балаларны һәм ата-аналарны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та тәбрикләде. Игелекле балалар үссен, бәхетле булсыннар. Бөтен шартлар бар. Алла берсе менә монда якында яңа мәктәп тә төзелеп килә. Матур йортлар. Уйнарга урын бар.
балалар бақшасы бар, мектеп бар, бүтін шартлар бар. Әлеге балалар бақшасында ойын рәвешінде нинди хөнерләргә өйрәткәннәрен коридор буйлап барганда ук аңларга мөмкин. Игътибар белән карасак, менә әлеге кичкенә курчак инде бүгеннән үк Яңа гасыр каналының рәсми журналисты булып теркәлгән. Ә футболга монда тагын да зуррак игътибар бирелә. Әлеге бүлмәдә ясалма ширәм төшәлгән һәм монда футбол төрләренә 3 яшьтән үк өйрәнә башларга мөмкин. Кыскасы, булачак чемпионнар нәкъ менә монда тәрбияләнәчәк дигән сүз. Спорт мәйданын Рөстәм Миниханов та карады. Биредә балаларны алман технологиясе буенча 3 яшьтән үк футбол уйнау серләренә төшендерәләр. Монда спорттан тыш яшьтән үк оста куллы булырга төрле һөнәрләр үзләштерергә өйрәтәләр. Биредә 17 төркем 2019 елда көтеләчәк World Skills чемпионатына без әзерләнәбез. Әлеге балалар бакчасында 350 сабый юллама алган, бина шактый зур, якында гына мәктәп тә төзелеп килә. Илдар Сафиуллин, Ренат Сафин, Яңа гасыр каналы. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Нокса елгасы яр буендагы паркны да карап чыкты. Монда зурларга да балаларга да ял итү өчен бүтән мөмкинлекләр булдырылган. Уен мәйданнарында каралган, велосипедта йөрүчеләр өчен махсус юллар да бар. Кыскасы, табигатьнең матур почмагында күңелле ял итү өчен бу бик кулай урын. Монда ял итүчеләр паркның уңайлыгына соклану белән беррәттән президент белән истәлеккә фотога төшергә дә өлгерде. Әмәнә футбол чемпионатына кайбер җанатарлар тәгәрмәчле йортларда киләчәк. Йөреп тә була, яшәп тә йорт машиналарына кую урыннарын Казан ярминкәләр үзәге янында әзерлиләр. Монда 150 машинасы яшәк. Әлегә Казан шунда 20 йортка гариза кабул иткән. Чемпионатның тәгәрмәчле кунаклары турында тулырак Альбина Асылгараева. Кабины, значит, зоны для набора воды. Это техническая вода. Зоны для слива воды. Хәр машина кую урыны тамгалар белән билгеләнгән. Казанның күргәзмәләр үзәге автосәяхәтчеләрне кабул иткәне бар инде. Шуңа күрә монда аларга нәрсә кирәк икәнен беләләр. Казан ярминкәләр үзәге мәйданы әлегә буш алдагы 2 атнада биредә тегермәчле йортлар килеп урнашачак. Бер юлы 20 машина куярга мөмкин. Ашыгыч ярдәм алу өчен кая мөрәҗәгать итергә? Бушлай Wi-Fi кайда бар? Машиналы кунаклар өчен махсус картада барысы да күрсәтелгән. На сегодня у нас есть график предварительный заезда болельщиков. Җанатарларның кайчан килү графигы бар? Колумбия, Польша уенына 4 тәгәрмәчле йорт корылган. Җанатарларның дөнья чемпионатларына тәгәрмәчле йортларда килүе бик популяр күренеш. Чемпионат узган илләрдә аларны еш очратырга була. Россиядә искәрмә түгел, безгә дә тәгәрмәчле өйләрен алып килүчеләр күп булачак. Алман или фанаты России чемпионатына тракторда барырга чыккан. Аның тәгәрмәчле йорты сыра мишкәсе итеп ясалган. Шушы көннәрдә ул Германия белән Беларусия чигенә үткән. Йорт трактор әкрен бара, ләкин юлга җанатар бик иртә чыккан, шуңа күрә Мәскәүдә 14 июньдә үтәчәк уенга соңга калмаска тиеш. Бәлки Казанга да килеп чыгыр әле, ә аның өчен машина кую урыны инде әзер. Альбина Солгарева, Ильшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Түркиянең үзәк каналларының берсендә Түбән Кама укытучысын күрсәттеләр. Айгел Корбанова чит телләр укыта, моңа кадәр ул Александр Пушкинның «Мин яраттым сезне» шигырын төрек телендә укып, видеопроектта катнашкан иде. Күрәмсең, ролик Түркиягә кадәр барып җиткән, ДН ТВ каналы алып баручысы шул хакта сөйләп, клиптан өзекне дә күрсәтте. Иң бөек рус шаири ве рус әдәбиятының курыҗысы буларак кабул гөрән Александр Пушкинның доумы өчен видео hazırlandı. Videoda Pushkin'in şiirleri Türkçe dahil olmak üzere farklı dillerde okundu. Seviyordum sizi ve bu aşk belki içimde sünmedi bütünüyle. Бүген җомга намазыннан соң Кол Шариф мәчете янында волонтерлар башкала кунакларын хөрмә белән сыйлады. Изге Рамазан аенда саваплы эш эшләүләре. Тотлы Рамазан дигән чараны алар инде 4-нче ел рәттән үткәрә. Җәннәт җимешләреннән узып баручылар да Шулпан Касымова да узытты. Хәерле көннәр. Ә сез беләсезме, бу айда Рамазан айы. Ул айда истәлегеләр турында киләсезме? Сезгә Гүлназ Амирханова кичкенәдән дини тәрбия алып үсә, изге гамәлләрне Рамазан аенда гына түгел, көн саен эшли. Бүген ул капка салынган хөрмә җимешләре белән башкала кунакларын сыйлады. Менә шу финикларны таратканда кешеләр башта ничектер куркып китәләр кебек, аннары бирәсең, йөзләрендә елмаю булып чыга.
Әне үшін хүрмә жимеші сайланған. Татарстанға келгенліктен Рамазан айы турында, оның фазилетлері турында да ішітсін, хәм финикның мұсылманлар үшін неқадар қадірлі ризық екенінде білсін деген ой білен ішленген еді бұ акция. Мұндай күтілмеген күштенешке қунақлар бек шат. Шул хәтлі көңіліміз болды, баяғы тіге матур қызлар жылмайып, бізге шул финикні Рамазан айы деп беріп, көзлерден ешлер шығып, көңілері біз әлден ішледі, шул хәтлі рахат болды. Көңіліміз шуның хәлік іріп кетті, дірісіңіне еткенде, біз ол жемешілеріні өзіміз де алырлық хәлі біз барайынды. Но мәне шундай хүрмәт ету біздің көңілерімізге бигрәк тә күңелле болды. Татлы Рамазан акциясы Қазандағына түгел республика күләмдә үткәрелә. Кайбер районнарда җимешләр Рамазан айының һәр көнендә дә таратыла ди иштерүчеләр. Шилбан Қосымова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге көн менә шундый хәбәрләргә бай булды. Уңышлар сезгә һәм иң мөһиме сәламәт булыгыз. Унигинчи июнь, күндізгі сағат 12-де, Қазанның ғойлы өзегі қоршындағы майданда Россий күніне бағышланған зур концерт. Қатнашалар, шахарның ең яхшы ижади коллективлары, Созвездие Йылдыздық фестивалі жеңушілері, махсус қунақ дискотека аварий тіркімі, кіру бушлай. Біз түрлі, түрлі ішлер башқарабыз, түрлі жерлерде яшейбіз, ой хиялларыбыз түрлі. Әмі біздің барыбызында Шахри Қазан бірләштіре. Шахри Қазан сенің үшін, сенің турында. Мен язылдым, сен де языл. Газетаға язылушыларының білдіру һәм құтлаулары бушлай басыла. Хороший вкус приносит удачу. В честь 20-летия торговой марки РМ. До конца августа покупай колбасы и мясную продукцию РМ с эмблемой акции. Регистрируй промокод и участвуй в розыгрыше путешествия и денежных призов. Колбасы РМ. Удача нам по вкусу. Успейте на чемпионат грандиозных скидок в автоцентр марка Nissan. Только в июне заберите свой Nissan без дилерской наценки. Звоните 4-5-3-1. Внимание, акция! Уничтожь колорадского жука и получи подарок! Акция «Карада плюс подарок». «Казанские ведомости». Газета о Казани и Республике. Газета для дома и вашей семьи. Три разных индекса на любой вкус. А еще подписчики «Казанских ведомостей» могут подать бесплатное объявление. Кто против, я за. А ты постоянный клиент Фармленда, тогда получи свой счастливый билет. Скидки, подарки, бонусы и коктейль для тонуса. А также низкие цены. Мизимфорте всего 55 рублей. Спешите в аптеке Фармленд. Хватит мечтать. В автоцентре Марка пора покупать. Только до конца июня японский Datsun Ondo всего за 359 тысяч рублей. 4 пятерки, 3 семерки. Исәнмесез, эфирда һава торышы. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күп әтелейсезме? Данил Майсер моны чынга ашырыр. Июнь айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыз. Данил Майсер, Казан, Восстание, урам 23 йорт. Телефон 267-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көн якынчыгышта. Бөгелмә, Боглас, Нафайда яңгырлы. Температура 12 градусыла. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Алабугада яңгыр яучак. 13 градус. Төньякта Минзеле, Гержи Менделеевскида шулай ук яңгыр көтелә. Температура 13 градусыла. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балташта яңгыр булу ихтимал 12 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош, Үпрәлидә булытлы һәм яңгырлы. Менә бераз гына җылырак 14 градус. Үзәктә Чистай, Нурлы, Аксубайда синоптиклар яңгыр вәгъдә итә. 13 градуска кадәр җылы булачак. Алдагы көннәрдә һава торышында нык үзгәрешләр көтелми. Җылырак кинегез. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмәт. Южный сауда күңелләшү үзәгендә Мир динозавров белән Веселый мультяшки күргәзмәләре ачылды. Алар ялсыз иртәнге 10-дан кичке 10-га кадәр эшли. Казан, Чиңгы проспекты, 91 йорт, 1-нче кат. Это здорово и жутко. Они двигаются, пугают. Динозавры – это круто. Динозавры впечатляют. Приходите на выставку «Мир динозавров» в ТРЦ «Южный».
Башкалабыз Казанда яңгыр көтүлө. Температура 12 градустан 14 градуска кадар чыга. Түнөк күнбатыштан күчтүү жел. Атмосфера басымы түркүмүш багынасынан 748 миллиметрден чыкты. Хаванын жагыштырма шадымалыгы 58%. Магнит толкуну көтөрмө. Тапшырыбыз ахырында сиздин үчүн тагын бир пайдалы маалымат. Хава турушунун ыгынашчысы Фармтек клиникасы. Термекс Израиль аппаратында ауыртуусуз һәм операциясыз Европа стандарттары боюнча аденома менен простатитни дәвалау. Казандагы телефон 292-66-77. Клиника ФармТ. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292-66-77.